үздік, ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл Қабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мүнбаев. Бүгін Марста ағаш өсіріп, адамзатты құтқарамыз. Edge'дің жаңа эмблемасы. Microsoft компаниясының өкілдері интернет-серфинг бағдарламасындағы логотипті жаңарту керек деп шешкен. Енді ол құйынға ұқсайды. Мұнда жасыл және көк түстер қолданылыпты. Жаңа логоны The Verge порталының авторы Том Орен тапқан. Көпшілік оны кіржуға арналған құралдың эмблемасына ұқсатты. Ол біздің елде де ақшыда кең таралған танымал кіржуы шынтақ. Ал енді бірі бұл оқиғаны әзілге айналдырып, Chromium негізіндегі жаңа Edge браузері бар болғаны жасырылған Chrome деген ойлармен бөлісті. Марста да алма ағашы өседі. Чех ғалымдары жеуге жарамды жеміс ағашын экстремалды жағдайда өсіруге болатындығын айтады. Сол себепті Марстың беті таңдалыпты. Тәжірибені Марш деп атапты. Онымен Праганың табиғи ғылымдар университетінің ұжымын бастаған 29 жастағы инженер Ян Лукачевич айналысады. Ғалымдар өсімдікті топырақсы жерде өсіреді, және суды да барынша үнемдеп көрмек. Өсімдік горизонталды орналасады. Осылайша орын үнемдеу көзделген. Зерттеушілер түрлі тәжірибе жүргізіп, температура мен жарықты да реттеп көрді. Қазірдің өзінде қыша, салат, жалбыз бен райхан өсірілді. Айтпақшы, өткен аптада алғашқа өнім алынып, ғалымдар дәмін татып көрді. Тіпті ештеңе артылып қалмағанын айтады. Өсімдіктің дәмі де ерекше, өйткені олардың өсімін бақылаймыз, және температура мен жарық реттеледі. Ендігі мақсат бүлдірген өсіру. Бұл тәсілдің артықшылығы сол, су 95%-ға аз жұмсалады. Және ғарыштағы осындай бағбаншылық көп орынды да қажет етпейді. Бұл Марс үшін таптырмас идея болды. Енді одан басқа жер бетінде бұл тәсілді климаты өзгерген аймақтарда да қолдануға болады екен. Мектеп оқушысы әлемді бактериядан құтқарамын дейді. Бірер күн бұрын ақшта 3M Young Scientist Challenge байқауы қорытыланды. Ол 3M компаниясы ұйымдастырған жас зерттеушілер мен өнертапқыштар арасындағы конкурс. Сөйтіп 14 жастағы Карафайн Американың ең үздік жас ғалым атанды. Дәрігерлердің айтуынша болашақта антибиотикті көп ішкеннен бактериялардың бұған қарсы тұру қасиеті де күшейе түседі. Сол кезде медицинадағы ақыр заман туат деген болжам бар. Бір қатар елдің ғалымдары осыны алдын алу тиісі ұсыныстар айтып түрлі құралдар жасап жатыр. Сан-Диеголық оқушы да солардың қатарынан. Кара күміс сияқты түрлі металдармен тәжірибе жүргізгенін айтады. Тіпті адамның шашынан 80 000 есе жіңішке заттармен де жұмыс жасапты. Нәтижесінде бактерияның жүздеген түріне қарсы тұратын препарат дүниеге келді. Және ол адам терісінің бетінде қорғаныс қабатын түзіп, ауру тудырғыш бактерияның көбеюін алдын алады. Оны тіпті сұйық таңғыш десек болар. Айтпақшы, осындай препарат жасауға апасы итермелеген көрінеді. Апам несеп жолы инфекцияларынан зардап шекті, басында антибиотик ішіп жүретін. Сол кезде мен осының емін тапқым келіп, зерттеулер жүргізе бастадым. Алғашында мысты көрдім. Бірақ бір қатар тәжірибе жүргізіп көрген соң, күміс тиімдірек деп шештім. Сөйтіп осы жоба елтіп әкетті. Бойжеткен тәжірибе барысында биосинтез тәсіліне жүгінген. Ол кезде қажетті заттар тірі жасушалардан түзіледі. Мысалы, осы жағдайда лимон жапырағы пайдаға асқан. Және бұл күрделі зерттеу жұмыстары болды. Антибактериалды препарат жасау мәселесі де өзекті. Сол себепті 3M Young Scientist Challenge байқауының әділқазылары жеңімпазданықтарда еш ойланбағандарын айтады. Кара басқаларынан оқ бойы озып шықты. Мен байқауға қатыстырылған жобаларды қарап шықтым, бірақ Караның өнімі маңыздырақ болып көрінді. Менің ойымша, бұл препарат мәселені шешуге септігін тигізеді. Осымен ең өзекті әрі ең қызықты ақпараттарымыз тәмәм. Бұл хай-тек бағдарламасы. Біздің жаңалықтарды күн сайын Қабар 24 арнасынан көріп, ресми сайтымыздан оқи аласыздар. Келесіде көріскенше.